Elebimді оу дем беремдер, Түркістан ақындарға төр берер жер. Карантин басталғалы айтыс болмай, қаталап қар өлеңге шөлдегендер. Тойларың той қыласын Түркістаным, өркениетпен биікке өрлегендер. Ертегілер еліне көшелерін көшіріп, жолдың бәрін жөндегендер. Сағат сайын салынып зәулім үйлер, ер төстіктей кешегі ерлегендер. Түркістан екі дүние есігі деп мағжандай айтып кеткен ер кемеңгер. Ғажайыптың барлығы өзіңде ғой, келіп көрсін сөзіме сенбегендер. Тау көрдік деп қалайша айталады, Қаратауға көңілім бөлмегендер. Гүл көрдік деп көктемде айталама, қырларыңнан қызғалдақ термегендер. Тарихты таныдым деп мақтан алмас, кесенеңе тәу етіп енбегендер. Кереметті көрдім деп айталмайды, керуен сарайына келмегендер. Түркісті сұлулықты сөзімен жеткіз алмас, Түркістанды көзімен көрмегендер. Ай күлкісі күн, дауысы күләш жеңгем, сыбызғыдай үніңмен сыр аш жеңгем. Қалайсың қайнысының еркелігін қалжыңмен жазып алар врач жеңгем. Айтыста 30 жылдай стажың бар, ақынсың аламанда құлаш керген. Опель Вектра секілді сыр бермейсіз, Шымкенттің жолдарына шыдас берген. Қарсылас қасыңдағы сырттан екен, ниетім көрінбейді жұртқа бөтен. Салмағымызға дейін сәйкес қылып, екеумізді қай жюри жұптады екен. Анардай жеңешеме бұл ақындық, Әселхан апамыздан жұққан екен. Екеуі бір арыстың суын ішіп, бір ауылдың ауасын жұтқан екен. Отырардың қызының қасында отқан менің де жүрегімде түк бар екен. Әселхандай ұстазың асауды да ұстап ап, бас білдіріп жыққан екен. Екі баласы бар кезде қыз қууға қатысып ел намысын жыртқан екен. Егіз ұлды әкелген дүниеге сіздің құрсағыңызда құт бар екен. Анардай ақын қызға үлгі берген Әселхандай ұстазың мықтақ екен. Анар дейтін аяулы шәкіртіңіз ұстаздың ұлағатын ұққан екен. Тұлғаңыздай ірі болып кетпесе де, сырғаңыздай сұлу болып шыққан екен. Ай Қожа Ахмет Яссауи баба жатқан, қаз дауыс қазы бекпей дана жатқан. Түркістаным түрленіп жатыр бүгін, қарасып мемлекет қаражаттан. Арзанға үйін сатып кеткендер де жер ала алмай жүр бүгін қала жақтан. Ал менің Анар жеңгем, адал жеңгем, жан емес жалған сөйлеп жала жапқан. 40-тан асқанда да қылығыңыз санамды арылтардай сан азаптан. Танауымды қошисың жарып барат, сайрамның самсасындай жаңа жапқан. Таңғалам Түркістан мен екеуіңе әсемдіктің алауын дара жаққан. Жылдан жылға жастары ұлғайған мен, күннен күнге жасарып бара жатқан.
жыры болдым. Апам ішкен құдықтың суын ішіп, жырласам мен де елдің гүлі болдым. Апамдай демесем де ірі болдым. Өнерге адал қыздың бірі болдым. Жыр етсек Түркістанды, айы топтосындай, ақтаңы азаттықтың ат тосындай. Дәл кеше жерін арзан сатқан жандар, өкініп шынында рас қап тосындай. Ежелгі бабаларым айтқан бір сөз, есіме түсіп отыр шақ тосындай. Түркістанның бір қарыс жері ертең, алтынмен тең болат деп ат басындай. Сол сөзі бабалардың рас болды, араға уақыт салып көп ғасырдай. Түркістан әр күн сайын бағаң артып, тарихтың қалады алтын тақтасындай. Айтыс деп қалың елім-ау, айы анталасың, жігітсің өлең жырға бар таласың. Аман ба шиелінің мейірбегі, жырына тәнті болған жар талашым. Сахнада мейлі жеңге десең дағы, бойына бұлай тыстың қан тарасын. Жақында Жаңарқаның қызын алып, кеңейіп жатыр екен арқа басың. Қызығы жас отаудың ұзақ болып, ырза боп тұрсын саған алталашым. Төрінен Түркістанның айтар тілек, шаттығы жаңа отаудың тарқамасын. Мейірбектейін мықтының аспанда жұлдыз ай теңі. Келінді мұнда ертіп кеп ән құрып кетсең қайтеді. Керуен сарайға қыдыртып, сән құрып кетсең қайтеді. Түрленген төрді көрсетіп, таң қылып кетсең қайтеді. 70-ке толған төрдегі, елеулі тұлға елдегі, Әксел апама бір сәлем салдырып кетсең қайтеді. Жаңа түскен келінге ақ батасын апамның алдырып кетсең қайтеді. Қалжыңмен бірі жерді аху, шолып кеттік-оу. Бірімізді біріміз зеріктептік, еңгірдің балмұздағы секілденіп, жеңгемнің тілегіне еріп кеттік. Онсыз да тойдан кейін келіндердіп, тәу етіп кесенеге келіп кеттік. Алдымен бекарысқа баталдырттым, өсіп кеттік, ұзамай өніп кеттік. Келесі баталарды игеруді келер жылдың жоспарына бөліп кеттік. Іргедегі кептірмін шиеліден, мұнымды жақсылыққа жорып кеттік. Әуежай ашылғалы тіптен жақсы, сенен ұшып өзіңе қонып кеттік. Бөліп жарып қайтемін шекараны, біз қазір бөліп жарып
жарып қайтемін шекараны. Біз қазір облыста кеңіп кеттік, рухани астанамыз жаңарғалы. Біз түгел Түркістандық болып кеттік. Желіккен көбейсе де жеке балдар, айтыста азаюда ветерандар. Апамыз Қыз Жібектің батыр түрі, жолына жолықпаған беке жандар. 70-тегі апамның бата алса, келіннің орны болар өте заңғар. Қара шаңырақтағы кенжел едім, дәстүрден аттамайтын шекарам бар. Қалдырып кетуге де қорқамыз, қартайған үйімізде ата-анам бар. Сондықтан анар жеңге ренжімеңіз, ұрғандай сөз айтпаңыз. Шекеден дәл үйленген мен болғанмен үйімде де, үйленген мен болғанмен ол қарайтын үйде де 70-тегі екі адам бар. Жаудырып қар өлеңнің селбір шағын, бойдағы қуатымды мен жұмсадым. Қолымда билік болса аналарға, қолдағының беререм ең жұмсағын. Әлемнің әсемдігі өздерің ғой, аққуыстай келтірген көлдің сәнін. Өткенде бір жаңалық естіп едім, біз тілекші боламыз жаңғырса кім. Өзбекке өтіп кеткен Түркістаным, бір ауылды қайтарып алдың шағын. Бұйырса Ташкенге де жол тартамыз, бұзамыз шекараның сен құрсауын. Аналардың барлығы анар құсап, егіз тауып көбейтсе елдің санын. Егіз тауып көбейтсе елдің санын. Ала шапан көршінің аулы түгіл, жаулар Шыңғыс қандай жердің шарын. Жатып ішіп отырып YouTube қарар, қазақтық жалқаулықтан не құтқарар. Оңтүстікті пысық деп күндейді жұрт, кез келген сірә жерден кетіп табар. Бұл жақтың бесіктегі баласы да бұғанасы еңбекпен бекіп қалар. Солтүстікте саудасын жасап жүріп, бір жағынан серпінмен оқып талар. Қай кәсіпті ашса да домалатып, пайда табар, екінші опыт табар. Сен еккен көкөністі жеп отырып, кейбіреулер осылай көпті алар. Айтпақшы Илон Маск дейтін ғалым, жаһанға жатыр екен етіп хабар. 6 жылда Марсқа адамдарды жібереміз деп қаулы бекітті олар. Адам барса ол жақта күнкөріс бар, лег-легімен тауарлар өтіп қалар. Бұйырса Сарыағаштың қауындары, Иқан мен Сарыағаштың қауындары, бұйырса ол жақта да өтіп қалар. 6 жыл деген бірақ ұзақ екен, байқаймын уәдені өкіртті олар. Жетісай мен Түркістан жігіттері ол жаққа Жетіағайда жетіп барар. Матизге 4-5-еуден мініп алып, Марсқа мақ тегуге кетіп қалар. Айтысты жібермейік ақу, шайхана қыбу, гүліндей Түркістанның жайқалалық. Сен едің қыз ұзатқан жас құдағи, сондықтан әрлі-берлі шайқамалық. Қыз ұзатқан аналар құлазушы еді, сізден ондай көңілге байқамадық. Құдалар жақсы күтіп жіберген ау, кетіпті екі көзін қайта жанып.
ұзатқан қыз келіндік келісті келін болсын. Ата енесі құшағын айқарағып, екі бесік апарар күн туса екен, анасының рекорды қайталанып. Көңілге анар жеңгем сызапты ғой, көңілі толқып бетінде қызартты ғой. Сағыныштан көңілің толқып тұрса, ән тыңдап Заттыбекпен мұзартты ғой. Өмірдің заңы солай, қам жемеңіз демеймін, көңіліне мұзапты ғой. Сіз түгілі Шымкентте Түркістанға өкөлеген үмітін жүз артты ғой. 80 жыл бауырына басып отқан облыс орталығын ұзатты ғой. Мейірбек ақ жүрегің ау, айы албыраған, жеңге деп жақсы сөзбен жалбыраған. Шымкент енші берген Түркістаным, таңырқап қазір саған қалды қалам. Қыз ұзаттым деп несін құлазимын, дәстүрін бабалардың заңғы балам. Күн сайын жайнап жатқан Түркістандай, қызымда жайнап жүрсе болды маған. Түркістан әуелден төрт ау, айы қақпал екен. Бірлікте дәл өзіңде бақтап екем. Ертеде елбасымыз осы жаққа келгенде үміт отын жаққан екен. Әселхан апам сонда өлең оқып, ырзағып көп көңілін тапқан екен. Ешкімге бет қаратпас елбасымыз, беттен сүйіп арқасын қаққан екен. Кешеде Түркістанға келген кезде ырза боп шаттық отын жаққан екен. Барлығы Шөкеевтің еңбегі деп алғыстан ашық алқа таққан екен. Әкімі ақыны да алғыс алған, ұл қыздың адал ниет әппақ екен. Ақтаған елбасы мен ел сенімін, Түркістан мен өзіңді мақтан етем. Жылытқан жанның жүрегін, Түркістан төрі тірегім. Сапарға шыққан батырдың беретін сенсің тілегін. Ауырған дертті жаныңда табатын өзің біремін. Сендегі қара жерде де қасиет бар деп білемін. Сендегі қара суда да қасиет бар деп білемін. Әсел апам бұл елдің бақ емес пе? Патшамен таныстығы бар емес пе? Елбасы да қадірін біледі ғой, өнер түсінетін өнерді жан емес пе? Атына да дұрыстап қарасаңдар, қыздары да бұл елдің хан емес пе? Басымыздан қайғының бұлт ұшқанда, көңілдегі жазылар қыртыстарда, азаттықты тойлаған осы емес пе? Қазақтықтың қаймағы Түркістанда. Азаттық ол арманы бабаларының, азаттық ол көз жасы аналарының. Құрсауынан құтылып кесір заман, құбылаға Құдай деп қараған күн.
азаттық ол ор бұлақ қалмақ қырған, қанша ғасыр қазақты мал бақтырған, жоңғарлардың тарихтан жойылуы, ұлыңды құл қызым күн қып ұлыңа мал бақтырған. Қазақ деген кім еді, не жасады, ойлағаны халқының болашағы, кескен басын дұшпанға күліп тұрған, қазақ деген кешегі Кенесары. Қазақ деген Яссауи хана бұлай, құлақ түрген халыққа заманымай, бабаларым қойғаған байтақ жерді бар екенін білмей-ақ қарамынай. Қазақ деген Ахмет Әлімхандар, қатпар-қатпар қайғысы қалың таулар, Ленинмен де сөйлесіп шекараңды алып қалған кешегі Әлімхандар. Эрмитаждан әкеліп қазаныңды елге әкеліп көрсеткен ғажап үлгі, қазақ деген кешегі өзбек әлі қауыштырған Наурыз бен қазағыңды. Қазақ деген ер жүрек аталарым, баласына беретін баталарын, елдің рухын көтерген айтыспенен қазақ деген Әселхан апаларым. Жақсылығын көргендей Жаппар таңның 21-ші ғасырға аттанған жыл, көк байрақты көтерген төбемізге қазақ деген бекзаты Саттарханым. Уақытты да дегендей пайымдап қой, дейді Жүкен, тоқтатам уайымдап қой. Бағанағы әңгіме жақсы еді, өзіңіздей мейірімді шайыр жоқ қой. Ұстазы мен шәкірттен бата алса, басындағы бұлдағы дайын бақ қой. Келер апта келіннен келіп кетем, бір батаңды өзіңде дайындап қой. Рахмет ақындар. Елбек Сұлтанхан, Анар Жаппарқұлова.